Иңізге игілік балы бізім телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шіркеш телерадио компанияның ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңын хабарлады береміз. Республикамыздың оперативлі штабы аскер операциядың қатнасушыларына яны гуманитарлық ярдам еберділер. Черкес қаласының аданият инді республикамыз бойынша журналистлер ара озған конкурстың тамамлары соғылдылар. Қызылтоғай ауылының кішке яшаушысы Амир Байысов 4 ясынан атларман малман карлейді, ата анасына ярдам етеді. Озған ема республикамыздың оперативлі штабы аскер операциясында қатнасушыларына яны гуманитарлық ярдам еберділер. Бұл аскершілерге су, тамақ, азық, елі киім ұзаттылар. Гуманитарлық ярдамды республикадың епшілері, яшаушылары, ем Қарашай Шіркеш республикадың асиден мәлетінің маданият автономиясы ейіп еберділер. Озған емада Қарашай Шіркеш Республикасының ішкі ісілер министерствасында кеспілі байрамға аталып, икон торжествалы ейін озды. Ейіннің басында служба бойынша яшауларын берген құлқышларды еске алдылар. Соң ішкі ісілер министрі Олег Мальцев өзілік составқа бардыратаған құлқылары үшін мүсіреуін білдірді. Ем байраман құтлады. Іс орынларында етім ісілер тапқан белгіленген құлықшыларға ішкі ісілер бөлігінің ветеранларына сауғалар берді. Сондай бұл біргесік әдемлерге Қарашай Шіркеш Республиканың МВД-сының сыйлы құлықшысы деген омырау белгілер ұзаттылар. Еркін халық ауылында яңы икон имам мешітінің құрылысы балады. Құлықлардың барысы ақында имам хатып Мұрат Әли Бадраков хабарлайды. Майдың басында ораза құтылғаннан соң халық емағат мешіті салып басылады. Сөйле Аллах етсе, міне фундаменті де болды ясылар. Ендігі Аллах етсе, со кербіш алынып басыланды. Бір 30 мың кербіш алынған сөйле. Енді әкелінеді. Қысын алтай, со міне керек затлар сауи жиылса, Аллах етсе, бір язылықта бір елі күндер басыланғаны ман, әркесінде көтерік боламыз, иншалла. Сөйті ойланамыз. Озған емада Черкес қаласының маданият үйінді республикамыз бойынша журналистлер ара озған конкурстың тамамлары соғылды. Амаламадан толы хабар Алимат Матакаевадың беруінді. Бұл конкурс мүлет ісілері баспа ем көлімлік білдіру амалары бойынша Қарашай Шіркеш Республикасының министерствасымен елдады ұзғарлады. Халқылар ем дінлер арай қасларды біріктіруге қаратылған конкурс әдеттегінші ертіміздің көлімлік білдіру амалары ара білдірілген еді. С года в год качество и количество работы возрастает. Бүгінмен бұл конкурста қатынасатаған, өткір сұрауларды көтеретаған журналистерге мүсіреуімді айтқым келеді. Халқылар ара достықты, дінлер ара аңлаулықтың сақлау сұраулары бізім көп мүлетлі республикамызға ардайымды манелі болып қалады, деді өзінің сөзінде Қарашай Шіркеш Республикасының мүлет ісілері баспа көлемлік білдіру амалары бойынша министрі Альберт Кумуков. Журналистер 13 номинация бойынша ұсталықларын сынадылар. Олардың ішінде ең игі телесюжет, публицистика, операторлық құлығы, ең игі радиосюжет, мүлет тілдерінде шығатаған ең игі баспа материалдар терілділер. Ел сайында бұйылда біздің министерство мынадай конкурслар озғарадылар. Біз икон сауыл деп айтамыз, конкурсларды деп ұйғынылған үшін. Неге десең, о бек манелі зат. Конкурсын міне язылатан, сұрауларда икон. Неге десе, бізде республикада саулай, республикада яшайтан адемлер татым яшайдар. Ем біз, журналистлер, ең со татымлықты өзіміздің құлығымызда көрсетеміз, біз өзіміздің оқушыларымызға оны еткістеміз. Ем бізім құлығымыз ясырынып қалмайды, бізім құлығымызды көреділер, олтатқа біз бек сүйінеміз, бізім министерство ел сайын журналистлердің құлығына икон баға береділер. Биылғы базасыларда 150 адем қатынасты. Еңушілердің санында бізім телерадио компаниясының журналистері Ольга Савенко, Фатима Хунова, ем Азамат Адзинов танылдылар. Мы рассказали о семье Токушиновых, проживающих в селе Спарта.
Бывает же так, что ты не знаком с людьми, приезжаешь к ним, и после знакомства и беседы складывается впечатление, что ты знаешь их всю свою жизнь. Настолько открытые, добрые, позитивные люди. Глава семьи абазин, его супруга гречанка, а дочери замужем за представителей других национальностей. И вот они живут такой большой дружной семьей, где одинаково уважают и празднуют как христианские, так и мусульманские праздники. И это и есть прекрасный пример добрососедства народов, проживающих в нашей многонациональной, всеми нами любимой, нашей Карачаево-Черкесии. Торжествовала Маламадан ызында еңушілерге ер сауғалар айтылды. Еске салайық, бұл конкурс 2018 жылдан алып біздің республикамызда ұзғарылады. Оның бас мұраты халықтар ара тіл бірлікті, қонақбайлықты сақлау, өрлендіру болады, дейділер ұйғынлаушылар. Алимат Матакаева, Фатима Даурова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. 2022 жылдың октябрь айының ызында Қарашай Шеркеш Республикасының архиз поселогында «Маданиятлар ара қатнасу» деген регионлар ара «Яс Яуқа» форумы озды. Форумда ерлік көлімлік білдіру амаларының елшілері, солардың арасында Ноғай Дауысы Республикалық газетасының құлықшылары Наргиз Шутукова, Эмина Кумукова ортақшылық еттілер. Хабарлайды Рабиат Кокова. Маданиятлар арай қасу деген регионлар арай асяуқа форумды Қарашай Шеркеш Республикадың мүлетлер ісілері көлімлік коммуникациялары баспа бойынша министерствасы 2017 жылдан алып Россия Федерациясында үкіметлік мүлет политикасын таралту деген программадың қалавында ұзғарады. Бұл форум Керу Кавказ Федералық округының ұш юртының Қарашай Шеркеш Республикадың Қабарты Балқардың Емадыгедің мерекелерінде бағысланды. Ноғайда осы газетадың яс құлықшысы Наргиз Шутукова мұндай амаламада бірінші кере қатынасады. Форумның барысында біз юртымыздың ең ярасық ерлерінің бірі архиз поселогын йоқлап, өзлеріміздің социалық проектлерімізді яқлап, яңы проектлер түзіп үйренмеге, өз білімлерімізді өстірмеге амал таптық, дейді Наргиз. Форумда біз темасы барғамыз вообще. Темасы барғанай... Кураторлар болып анда бізге айтқандар қай темалар ама ойлақ біз солай группама жиылып ойлап біз тема сайладық противодействие экстремизму и терроризму аулардың арасында. Ясеуқа форумы сұлыпты өстіруге игі амал деп бөлседі бізбен Наргиз Шутукова. Қызалақтың белгілеуінші ол бірінші кере үш республикадың правительства ағзаларымен дін әрекетшілерімен белсінді ясеуқасымен йолығысты. Екі күннің бойында ұзған форумда Ясеуқа арасында экстремизмді профилактикалау деген темаға бағысланған төгірік стол ұйғынланды. Бізіміз группамыз ең соңында проектлерін көрсеттілер. Біз орын алмадық, ама төрешілер бізге айттылар, біз басқа форумларға, о тема бізге ерегімізге юық болса, басқа форумларға барып, оны көрсетпе болақ біз, ерегілеріне юық әдемлерді тапа болақ біз о темаға. Баспан манесі адамдарды ярастырмаға, адамдарды таныстырмаға басқа мүлетлермен. Біз о форумда 100 адам болған. Үш республикадан, Адыгей республика, Кабардино-Балкария и Карачаево-Черкесский республикадан болған адамдар. Сөйтіп, просто адамдарды айықларда, именно учебный заведениелерден аңдар. Со адамдар... жилсып, танысып, со білген затларын, мында көрген затларын, өзлерінің учебный заведениелерін әкетіп, көрсетіклер. Құланяқлар. Мен өзім педагогический колледжді сөй оқиыман, 4-й курстаман. Мен педагог болып, оны уже балаға көрсетпе болақ санайман деп. Мынадей республикалар, мынадей адамдар бар, мен танымын о адамдар деп. Шақырыпта таныстырма ойлақпан балларман, учитель болсам уже. Мені екі яққа да тартады, педагогикалыққа да, Ноғай Дауысының редакциясына журналистика веткеде тартады. Мен өте ойланаман олақынан, екі яққа да филологиялық білім керек. Мұндай амалламаларды алған пайдалы білімлерімді мен өз халқымды, өз юртымды көтеруге, ем өрлендіруге құлан аяқпан дейді Ноғайдың халал қызы. Сезін тұра болсын, тұра елмен жүрдер деп айтылған ма. Атам менің тракторист болып ұғы деді,
өзінің трактор бар, полемізде бар. О, поледе құлғатып сау яшау. Мен аваймда бек ақыл болын. О, бухгалтер болса да, писатель болып өзінің яшауын еткен. Мен тетямда Керейтова Зоя, о мен тетям болады, о да көп книгалар шығарған, орма, кішкеле айтадылар, ноғайдың мүлетін көрсетпей керек. Бізде бек икон тіліміз бар, бек икон адамдер болады, дан адамдеріміз бар. Мен ноғай болып көрсетім келеді басқа халқыларға, не тока, ама республикадың ішінден көрсетім келмейді, басқа республикаға барып, вообще Россияды алып көрсетім келеді, ноғайлар бар екен, біз көп боламыз, ама десен, разны яқларға шашылғамыз, сау ерде барымыз біз, северде десенде, біздің республикамызда да көп боламыз біз. Россияның тұсында да, Америкада көп адамелер ноғай деп яшайдылар. Ор ноғай деп язылға ек босаларда, ор біледілер ноғай екендерін, ноғай шытілер сөйліп баларын үйретеділер. Басын түзет үйірістеп анам айтеді әнеді. Мен анам, Швия Матриска был плотед заводта, сахарный заводта плотеда. О, адем иконду босада, икон должен все трума босада, бег ақылдепса найман адемді. Бег көп ойланады яшауын ақынан, има көп затлар айтқан, басын түзет бүйірст, өзінді мүлетінді басқа адемдерге көргістеп, біз мұна дебармыз деп, көрсет бүйір деді. Рабет Кукова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Во всех магазинах Еврообувь клиентские дни. Скидки 50% на все. Только 7 дней. Успейте купить с выгодой в магазине Еврообувь. Дорогой, это багажник, а я сумочки еще посмотрю. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Только 19 и 20 ноября с 9 до 19 часов пройдет ярмарка белорусской обуви «Марко». Женская и мужская коллекции обуви из натуральной кожи, а также куртки, пуховики. Много новинок. Черкесск, улица Горького, 8. Центр развития предпринимательства напротив Парка Победы. Открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 280056 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг.
Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Саулықлары осал, болымдылықлары төмен болған балаларды тербелауда, емлеуде ата-аналар қайдай мәселелермен соғыладылар. Соның ақында келісті комитеттің ағзасы Зарима Бардакова-ман Алимат Матакаева хабарласты. Қараңыз бізім сюжетімізді. Ноғай районынан Зарима Бардакова көптен бері саулықлары осал болған балалардың сұраулары бойынша республикалық көптің ағзасы болады. Оның әйелінде үш қыздың ішінде сыңар болып әлемет, ақылы, сөзге ұста амал деген яс баласы өседі. Оның мұнадай болуы көп еліліқ тоқтаусыз кәрлеудің тамамы. Неге десең амал саулығы осал болып туған еді. Сосында балалардың сұраулары ақында біз хабарласуымызда сөз бардырдық. Зарима, көп еллар бізді районда міне саулықлар осал болған балалардың көвін комитет, дейміз ата-аналардың комитетін. Сен башылап келдің, көп сұраулар шештіңіз, көп ата-аналарға демеу болдыңыз. Не десең тек көп ерлерде ақша мандату қайдам кеңес бермеге, распаға, демеу өтпеге, сөзвін демеулемеге бек керекли болады. Бүгінгі күнде біздің районда ол комитеті жоқ, ол республикалық әлде. Сен түнінде етімісілі әрекетлейсің, құлық өтесің, сонда тұрып қатынасатаған ата-аналардың бірісісің. Бүгін әлдер қайдейді. Міне сонды әлемет балалар тәрбиелеген әйелдерде қайдай сұраулар туадылар да, қайдай сұрауларды шешпеге ярдамласасызды сіз? Ауылда яшайтын қызлармен көбінесе авалары саулықлар осал болған балалардың жиылысып, яңы елға болсын, женский праздник 8 мартқа, Ден матери міне келе атырған ана күніне жиылысып барамыз, қатынасамыз детский реабилитационный центр «Счастливое детство» Черкес қаласында бар. Онда балаларға саулай Россиядан келіп балаларды қарайдылар, специалистлер. Ортопед, невролог, психолог, қайдан логопед, көп врачлар. Олар өзлерінде бек белгілі адамдар. Олар өзлерінде көп зат пайдасы тиген адамдар. Курганнан келеділер, Санкт-Петербургтен институты. Біз аваларман бір-бірімізге біреуде баласын әкетіп пайдасы тисе, біздің диагнозымыз сайтаған болса, или диагнозлар балалардың бірдей болса, бір-бірімізге айтып тұрамыз. Өзіміздің группамыз бар WhatsApp-та. Бір-бірімізбен бе қатынасамыз. Құры сонда центрде тұр. Мында ауылда да қатынасамыз. Бір-бірімізге қайдам игілігі оған заманда да, қиынлығы оған заманда да, аз заманда бір-бірімізді уже танимыз да, көп еллардан беретін көбінше қызлар бірге барамыз бараған ерлерімізге. Москваға болсын, реабилитацияға, Санкт-Петербургке болсын, қайдам Краснодарға болсын, бірге баратан ерлеріміз көп. Бірге барсаң кеңілде болады. Бір-біріміздің баламызды қарап тұрмаға да біреу кіріп шыққашай. Қайдам бір-біріміздің баламызға пайда еткенде де бір шымен. Соның үшін бірге жүреміз, бірге барамыз, бірге келеміз, қатынаймыз. Біреуіміздің баласында біраз не болса, қолай болса, саулығын есі сүйінеміз. Ашы сөйтіп, яшаймыз бірге нетіп. Көвадем сөйлі көрсе айтады, ашы сенде болып алимат. Уа, балаң сөйлемей танеті, сен сөйлейді екен. Ятлаулар да ятлайды, Аллаға шүкір. Ерлар да ерлайды сөйлеу күнде. Ем тоқтаған жоқпыз. Қарлесең, болады. Көте затты бөле қалық айтса. Алладың күші саулай затқа да.
саулығы осал болған, болымлығы төмен балады үстіруде, тербелауда бірінші шеретте, ян елуы, ару сөз, юқларының қоршала валып демеулегені керек. Біздің бүгінгі сюжетіміздің қатнасушысы Зарема Бардакованың татыма елінде бұзатлар артығыман бар. Алимат Матакаев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Екі ел артта Ноғай халқының егіт яслары Ратмир Нұралиев, Эмир Утебалиев Ноғай кітап ханасы деген проекті яшауға ендіріп басладылар. Сөлі сол проект қалай өсеті анақында Алимат Матакаева хабарлайды. Ноғай кітап ханасы деген проекттің яшауға ендірілуі біздің міллеттің кітап сүйушілеріне үйкен сүйініш болды. Үшін менде дүниядың түрлі мүйіслерінде, түрлі уақытларда Ноғай тілінде шыққан кітаплар ол үйкен байлық. Ама ендіден алып, арбір қызықсының ана дем, оны электрон кепте оқымаға, онман таныспаға болақ. Озат үшін екі егіт Ноғай яслар Радмир Нұралиев, Эмир Утебалиев көп күшін салып, көп кітап ханаларда заманларын ивергендер. Кітапханада бізді Радмир Нұралиев пен бірге 2007-2008 жылдарда бастағамыз. Әлі бізді мыңға жуық оцифрованный материалдар бар. Ноғай кітапхана деген сайтымызға бұл 2 жыл болды. Сол заманнан алып, бізді сайтта 20 мыңдан артық посетителдер кіргендер. Кітаптарды біз Махачкала, Черкесск, Симферополь, Москва қалаларда бірнеше түрлі ауылдардан жинағамыз. Әлі де көп құлық бар бізді. Бар затта Ноғай кітаптардың кен қолануға, яйылдыру мұратқа етілген. Неге десе, Ноғай авторлардың кітаптарын тиражы кішкей, ем оларды таппаға қиын болады. Сон үшін электронды форматта көшіріп бастағамыз, халқа тыныш болсын деп. Ембітті әлгі заманда Ноғайлар шашырағанлар. Күмсиеді, әр елді қайда интернет бар, Ноғайлардан тұра, Ноғай тілді кітаптарды таппаға тыныш болар деп сенеміз. Мен студент болған заманда, бұл заманым Российская государственная библиотекада кітаптар оқымаға сүйетіған едім. Онда сансыз кітаптар бар, сау өкіметтен иналғаным. Онда национальды кітаптарын арасында құр бір ячейка таптым Ноғай тілді. Қалған білеттілді ячейка тұл шкафларман түзілген еді карточкалар. Соның арасында мен Димовичкадың кітапты таптым. Сол заманнан алып мен Ноғай әдебиетті кітаптарды янғылай аштым өзімге. Онан соң қайды қызықлы кітаптар қолымға түсті. Мысалы, Пушкин, Тургенев, Маршак, Крылов, Горки, Толстой, Емсонды басқалары. Кітапханадың құлықшылары менің алдын білмейтіған еділері Ноғай тілді кітаптар бар екен оларда. Сон мен оларға аңлатқаны соң карточкаларды, шифрларды көрсеткені соң олар Ноғай тілді шифрларды танып бастадылар. Қызылтоғай ауылының кішке яшаушысы Амир Байысов әлі де мектепке барғаннан алдын атасына атларды, қойларды асырама ярдам ететін еді. Атлар оның айырым икон сүйімі. Толық хабар бізім алдыда репортажды. Қызылтоғай ауылы бек ярасықлы емкен ерде орынласқан. Яшаушылардың көбісі мұнда малшылықпен, ершілікпен кәршегеділер. Амир Байысовтың атасы Амит мал асырайды. Бүтінді айырым есті ол атларға береді. Амир сөлі 5-ші класта оқиды. Амал саулай заманын ол қыста азбарда, язда, даңылда озғарады. Атасы Амиттен бірге ол маларға қарайды. Әлі 4 ясынан алып атларға икон ес береді. Атасының атлары бүгінлерді аулақта отлайдылар. Иді болса 2 атпан 1 таймшақ бар. Олардың бірісі асыл ат. Оларға заманыман ем, берме, суғарма, оларды тазалама керек. Саулай бұ үйқылықлары 11 ясында Амирдің бойында. Недесі атасы саудың құлықта болады. Кішкейінен Амир атларға янасып, оларды сыйпап, оларман сөйлеп, әдулеп, ақылы айванлардың үктім үреклеріні ел тапқан. Бүгінде ол мектептен келгенде ек, өзінің сүйген атларына барады. Атлар аулаққа отлама кетселер, Амир оларды сағынады, амал болса, сүйген атына мініп, қырға йоланады. Мен 3 жасымнан атқа мініп басағамын. Яраймын са атлар? Әші. Міні мына бүгін сен оларды қарадың, олардың атлары қалай? Сабар, Бродвей, Каро. Кішкейдің аты Каро ма? Әші.
Сен оларды мініп боласың ба атларды? Ше? Атаңа, анаңа қайда ярдам етесің? Азбарда не етесің? Қойларды қараймын, атларды әкелемін. Папилерді қарама апамынға тетемін. Атларға пішен саламын, суғартамын. Мені язда сенді анда шығасың ма? Атпын. Аше? Бақпаға. Кішкенін алып, бұл баладың ерігінде туған еріне, яшаған ертіна, иіні ем азбарына икім сүйім сінген. Ол малды қарағанды өзінің боршы туыл сүйер ісі деп санайды. Сөліде ол мал асыраудың саулай сырларын біледі, тауық құсқа да қарайды, ем яшауын өзінің туған ерімен сүйер ісімен байлаяға шексіз. Бұл бала шынты ергісі. Оның сөйлеген сөзі, ерген жүрісі, ясына қарамай ақылбалық болғаны әйеліне де, халқына да икон пайда келер деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Олег Малхужев, соңғы хабарлар. Биыл Дағыстанның Ноғай районының Күнбатар ауылы өзінің 120 жылдық мерекесін белгіледі. Сосы байрамға келістіріп, ауылда яңа мәдениет үйі ашылды. Оға ауылдың алал ұлы Ноғай ақын замансыз дүниядан тайған Әліби Романовтың атын берділер. Біздің репортажды қараңыз. Күнбатар ауылы өзінің терен тарихымен, айтулы адамдарымен бай болып келеді. Зейінді домбырашылар, оқымысылы адамдар, киіз басып білген өнерлі қатынлар бұл ауылда туғанлар. Ноғай ақыны Әліби Романов өзінің өнершілік жолын өзінің туған ауылында басылаған, ем яшауының соңғы күніне дейін Күнбатардыман байланысын үзбеген. Домбырашылар күбін түзіп, оларды саз мектебінде домбыра шертудің сырларына үйреткен. Көп елар бойынша Әліби Қобанда яшайтын ноғайларға келіп тұрған, мұнда бірінші ерларын яздырған, концертлермен болған. Бізім телерадио компаниядың архивінде Әліби мен етілген онлаған көрсетулерді бар. Бүгін мен балларымды, Қобанның балларымынан таныстырма келдім. Ертеден қалған ноғай аңлармын, саздармынан, шыңлармынан үлестіріп таныстырма бәрінде. Неге десе өкінішке, біраз аста-аста ақыртын-ақыртын, тілімізді ішке біраз таралып бар едір, әдеттерімізді, әдебиетлерімізді ішке біраз өйіліп бар едір. Сол көрі, мен Казаков Валерий Сиперич маға тел соғып айтқандықта, қанаттарым шығып, ұшып келдім, балларды алып, бізде де Қобанда да домырады үлестірсен әкенде. Бұл язда Әліби Романов өзінің 60 жылдық мерекесін белгілейді. Өкінішке ол бір жыл артта замансыз дүниядан тайды. Әлібидің ауылдасылары, Айланай фольклор этнографиялық ансамбльді көп жылдар бірге құлық еткен іс жолдастары, оқытқан балалары, ем оның ерларын, дауазын, сүйген саулай ноғай халқы бұл ярық әдімді ұмытпайды, есінде сақлайды. Күнбатар ауылында яңы мәдениет үйі құрылып басланғанда, Ноғай ел мілет мәдениет автономиядың Норильсте, яңы Уренгойда, Дағыстанда, Ставрополь крайында ерлі бөліклері мәдениет үйі Әліби Романовтың атын бермейі тиісті деген ой тоқтасқа келіп, бұл тілекпен Дағыстанның мәдениет министерствасына шыққандар. Еміні Күнбатар ауылының мерекелі күнінде яңы мәдениет үйінде Әліби Романовтың естеліклі тақтасы ашылды. Сахнадан оның ерлары заңырадылар. Шың деп аталған Әліби өзі түзген ем асыраған көбі түрлі сазларды ойнады, ерлар ерлады. Сосы яслар мен қызлардың ішінде Әлібидің иені де бар. Әліби Романовтың ярық аты бірде ұмытылмайық. Оның еткен ісі өз өркенлерін бергендер. Өзі домбыра шертіп, соң домбыра ясап, саулай халыққа домбыра сазын яйған, сауға ет берген Әлібидің ярық ұлдызы өмірлерге янайық. Фарида Сидахметова, соңғы хабарлар.
Балы қараушылар, білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Алдыда мұнда сізді күнәлі қысқа білдіру сақлайды. Яқшылықпан қалыңыз. Қараша айының 14-інде Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлтлы, Черкес қаласында ямғыр, кеше ауа 6 градус, күндіз 11. Ноғай районында бұлтлы, ямғыр, кеше 9 градус, күндіз 16. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».